Соңғы 8 айда облысымызда сот сараптамалары институтының сарапшыларымен 16500 сараптама жүргізіліп, сот органдарының әділ шешім шығаруына өз септігін тигізген. Азаматтардың заңды мүдделері мен құқықтарын қорғау мәселесі сараптама орталығында өткен жиында сөз болды. Сот сараптама институты директорының орынбасары Дастан Ормановтың айтуынша, орталықта 20 жыл ішінде өндірісті салалары әрі тиімді жүргізу үшін ауқымды жұмыстар атқарылған. Ел үкіметі бекіткен талаптарға сәйкес сараптамалық зерттеуді жүргізуге арналған құралдар толық жаңартылған. Құқық қорғау органдары тарапынан сұраныстың көбеюіне байланысты орталықта молекулярлық генетикалық сараптама жүргізіледі. Әкелікті анықтау үшін ақшта шығарылған жабдықтар пайдаланылады. Аталған аппарат 99,9% туыстықта анықтау мүмкіндігіне ие. Сондай-ақ синтетикалық есірткі құралдарының жаңа түрлерін зерттеуге арналған арнайы құралдар да бар. Бұл бірқатар есірткілердің сандық концентрациясын анықтауға мүмкіндік береді. Соңғы жетістіктердің бірі аудио-бейне жазбаларды монтаж белгілерінің бар жоғын анықтау, аудиоактивтікті талдау жүргізу кезінде мұндағы мамандар динамикалық спектрограмма бойынша визуалды бақылау жүргізеді. Сот сараптамалары орталығының 20 жылдығына арналған жиында жеткен жетістіктер жайы сөз болды. Алдыға басар жолымыздың бірі ол ISO 17025 стандартына сәйкес болу. Бұл стандартқа сәйкес болсақ, біздің сарапшыларымыздың қорытындылары әлемнің әр түкпірінде ол жарамды болады. Соған енді келесі баса жолымыз осы болады біздің.